Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін математикадан ондық бөлшектерді көбейту тақырыбына жаттығулар шығарамыз. Амалдарды орындау. Мысалға, мындай амалдарды орындаған уақытта бұрында да шығарып жүрміз, дей тұрғанмен бүгін әрі қарай жаттығамыз. Әуел амалдарды санайық. 1, 2, 3, 4 яғни 4 амалмен шығады екен. Алдымен жақшаның ішіндегі қосу амалын орындауымыз керек. Ол үшін оның ішіндегі қосылғыштарды біртекті қылып аламыз, яғни бірдей не ондық бөлшек, не жай бөлшек. Біздің жағдайымызда ондық бөлшек қылып алған қолайлы. Ол үшін 5,4-тен 1-ді алымында бөлімінде 25-ке көбейтіп, оны ондық бөлшек түрінде жазамыз. Сонда 5,125 болады. Оған 6-тан 1-ді қоссақ, қалай қосатынын мына жерде тағы бір көрсетіп жіберейін, сіздердің естеріңізге түсіріп. 5,125-ке 6,1 соңынан 0 тіркей қойып қосамыз. 5, 3, 11 бүтін. Үтірдің астына тура келтіріп. Одан кейін 11 бүтін 135-ті 0,2-ге көбейтеміз. Көбейтеміз. 2 5-сің 10, 0-ін жазасың 1 ойда. 2 жердегі 3-ің 6 ойдағымен 7, 2 1-ің 2, 2 1-ің 2. Үтір айырғанда ондық бөлшектердегі үтірлерден кейінгі цифрларды санаймыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3 деп мына жерде үтір айырдық. 2,270 немесе 2,127. Одан кейін 0,100-ді 3-ке көбейтеміз. Мінекей. 3-ке көбейтеміз. 3 1-ің 3, 3 0 0 0 0. 2 орнынан үтір айырамыз. Одан кейін манағы бірінші көбейтіндіден шыққан екінші амал. Екінші амалдан шыққан нәтижені соңғы үшінші амалдан шыққан нәтижеге біріне қосамыз. 7-ге 3 қосам 0, 2-ге 0 деген не олар? 10, 1 ойда, 2-ге ойдағы 1-ді қосам 3, 2-нің өзі түседі. 2 бүтін 10-нан 3 немесе 2,130. Нәтиже 2 бүтін 10-нан. Заттың бағасы 720 теңге. Заттың бағасы алғашқы бағасының 0,125-не арзандады. Заттың бағасы неше теңге болды? Біз неше теңге арзандағанын білмейміз, тек 0,125-не арзандады. Олай болатын болса, 720-ның 0,125-ін тауып алуымыз керек. Заттың нешеге теңгеге арзандағанын білу үшін. 720-ны 0,125-ке көбейтеміз. Міне қалай көбейтетінін тағы да көрсетіп жіберейін. 720 көбейту 0,125. 5 жердегі 0, 0, 5 2 10, 1 ойда, 5 жердегі 7, 35, ойдағымен 36. 2 0 0, 2 2 4, 2 7 14. Қосамыз. 0, 0, 6-ға 4 қосам 10, 1 ойда. 3-ке 4 қосам 7, ойдағымен 8, 1-дің өзі түседі. Үтір 1 орын, 2 орын. Басқа үтір жоқ. 180 теңге деген осылай шығып тұр. Келесі, заттың бағасы неше теңге болды? Яғни, затымыз біздің 180 теңгеге арзандаса, әуелде 720 теңге еді, 180 теңгеге арзандады деген сөз, бағасы 180 теңге төмендеді деген сөз. Яғни, азайды. Олай болса, заттың бағасы неше теңге деген есептің соңғы сұрап отырған мәселесіне келдік. 720-дан 180-ді алып тастаймыз. 180 теңгеге арзандады ғой. Нәтижесі 540 теңге. Бұндай азайтуды білетін болармыз өзіміз. Келесі. Катер айлағынан 20,4 км/сағат меншікті жылдамдықпен, ағысының жылдамдығы 3,2 км/сағат өзенде, ағыспен 2,5 сағат жүзді. Сонда келесі айлаққа дейін 16,3 км қалды. Екі айлақтың арасы неше километр? Мына жерде А деген айлақ.
осыдан катер шыққан. Так, мына жерде өзен ағып жатыр. Мына жерде бір Б айлағы бар. Так, катердің өзінің жылдамдығы тып-тымық судағы жылдамдығы 20,4 км сағат. Мына жерде катер кетіп бара жатыр мінекей. Так, оның өзінің жылдамдығы 20,4 км сағат. Ал өзеннің ағысының жылдамдығы, мына өзен ағысының жылдамдығы, ол 3,2 км сағат. Ол нағыл деген сөз, яғни мына өзенге ешқандай жылдамдығы жоқ нәрсені қоя берсең, ол өзеннің ағысымен 3,2 км сағат жылдамдықпен аға береді деген сөз. Осы ағыспенен катер 2,5 сағат жүзген. Сонда келесі айлаққа дейін әлі 16,3 км қалды. Бізге осы екі айлақтың арасы қанша километр екендігін сұрайды. Так, 2,5 сағат жүзгеннен кейін мына жерге дейін 2,5 сағат жүзсе, мысалға да, ол әрі қарай неше километр қалған? 16,3 километр қалған. Бізге мына үлкен арақашықтықты сұрайды. Алдымен катер ағыспен жүзіп бара жатқанда жылдамдығы, катер ағыспен жүзіп бара жатса, жылдамдық артады. Ал ағысқа қарсы жүзсе, жылдамдық кемиді. Олай болатын болса, катердің ағыспен жүзгендегі жылдамдығын табу үшін біз катер жылдамдығына ағыс жылдамдығын қосамыз екен. Так, яғни катердің жылдамдығы ағыстың жылдамдығындай жылдамдыққа артады екен. 20,4-ке 3,2-ні қосу керекпіз. Сонда катердің ағыспен жылдамдығы шығады. Қосу амалын мына жерге орындайық. Так, енді 20,4-ке 3,2 ауызша қосатын уақытқа да келдік уже. 23,4 км сағат. Бұл катер осы жылдамдықпен жылжып бара жатыр сағатына. Енді катер неше сағат жүзіпті өзен ағысымен? 2,5 сағат жүзген. Олай болатын болса, катер осы 2,5 сағат ішінде қанша жүзді? Соны табуымыз керек. Бір сағатта 23,4 км жүзді деген сөз, катердің жылдамдығы деген сөз. Ал 2,5 сағатта жүзгенін табу үшін 23,4-ті көбейту керекпіз 2,5-ке. Ал жақсы, мінеки көбейтейік. 23,4-ті көбейтейік 2,5-ке. 5 жердегі 4 20, екісі ойда. 5 жердегі 3 15, ойдағы 2 мен 17, біреу ойда. 5 2 10, ойдағы мен 11. Енді келесі 2 өйтсек, 2 жердегі 4 8, 2 жердегі 3 6, 2 жердегі 2 4. 0, 15, 6-ға 1 қоссақ 7, ойдағы 1 менен 8, 4-ке 1 қосамыз 5. Жақсы, енді қараңыз енді. Үтір 1 орын 2 орыннан айырылады. Олай болатын болса, катер 2,5 сағат уақытта 58,5 км жүзген екен. Бұл қай қашықтық? Міне, мына қашықтық 58,5 км. Енді мына жерге дейін ол әрі қарай қанша километр бар? 16,13. Адам В-ға дейін, яғни келесі екі айлақтың ара қашықтығы қанша екенін білу үшін істейміз. Осы 58,5-ке 16,13-ті қалған қосамыз. Так, осылай қосып көрейік. Так, әуелі 5-ке 3-ті қосамыз 8, 8-ге 6 қосамыз 14, бір ойда. 5-ке 1-ді қосамыз 6, ойдағы мен 7. Үтірдің астына тура келу үшін мына жерде. Олай болса, 2 айлақтың арасы 74,8 км екен.
Сонымен біз өткен тақырыптардан бері ондық бөлшектерді көбейтуді өттік. Ондық бөлшекті көбейтудің ережесін мына бір өлең жолдарымен беріп көрейік та. Қараңдаршы, үтірлерін ескермей, көбейте бер сескенбей, бүтін сан деп есепте бұрын оқып кеткендей. Үтірден соң қанша сан, бөлшек орнын санаңыз. Оңнан солға сонша сан, аттап үтір қоямыз. Тағы бір мысал қарастырып көрейік. Мысалы үшін 1/12-ні 3/15 көбейтейік. 1/12-ні осы жерге көбейтейік 3/15-ге. Сосын мына өлең жолдарын тағы бір қарайық. Үтірлерін ескермей, көбейте бер сескенбей дейді. Ал көбейте берейік. 5 2 10 бір ойда, 5 1 5 ойдағымен 6, 5 1 5, 3-ті 2 көбейтем 6, 3-ті 1 көбейтем 3, 3-ті 1 көбейтем 3. Көбейтіп жатырмыз. Бүтін сан деп есепте бұрын оқып кеткендей. Бұрын 4-ші класста, 3-ші класстан бері көбейтуді үйрендік біз. 6 6 12, 2-сін жазам 1 ойда, 5-ке 3 8 ойдағы 1-мен 9, 3-тің өзі түседі. Енді қараңдар. Үтірден соң қанша сан, бөлшек орнын санаңыз. 1 2 3. Оңнан солға сонша сан, аттап үтір қоямыз. 1 2 3 3/92. Жақсы, енді біз сонымен ондық бөлшектерді қосуды өттік, ондық бөлшектерді азайтуды өттік, ондық бөлшектерді натурал санға көбейтуді өттік, және ондық бөлшектерді ондық бөлшекке көбейтуді өттік. Яғни барлық амалдарды жайлап ондық бөлшекке де қолданып келе жатырмыз. Сіздерге барлық тақырыптар осы уақытқа дейін түсінікті болады деп есептеймін. Енді үйге тапсырмаға 857 есептің екіншісі, 863 есепті өз беттеріңізбен шығарып көріңіздер. Тағы да тапсырмалар болса, шығарыңыздар да, түсінбейтін болсаңыз жекеге шығып сұраңыздар. Сіздерге сәттілік тілеймін, сау болыңыздар.